Мемлекет басшысы «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласында халқына қалаулы, еліне елеулі тұлғалардың есімдерін жаңғырту керектігі жөнінде сөз қозғады. Біз ұлтқа тұтқа болған дара тұлғалардың ғибратты ғұмырлары мен өнегелі өмірін білгенде ғана тарихымызды танимыз. Соған орай, Алматы облысы Шамалған ауылындағы Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің атамекен тарихи-мәдени орталығында игілігі мол іс-шара өтті. Ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың бір сыныптастары бас қосып, өткен күндерден әңгіме қозғады. Сыныптастарын шақырған себебіміз осы ауылымыздың жаңа оқушылары сұхбаттасып, сұрақтар қоюға өздері ниет еткен болған. Сондықтан бүгін сыныптастарын жинап, осы жерде дөңгелек үстел өткіздік. Дөңгелек үстелдің мақсаты балалық шақтарын еске алып, президентіміз туралы естеріне түсірген оқиғаларын, қызықты жағдайларын айтып берсе деп. Мектепте қандай болған екен, қалай оқыған екен, сыныптастармен қандай қарым-қатынаста жүргенін балаларға да бізге де өте қызықты болғандықтан шақырдық. Елбасының сыныптастары музейді аралап, тарихтан сыр шертісті. Дөңгелек үстелге жайғасып, қызықты сәттерін естеріне алды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні қарсаңында ұйымдастырылған «Балалық шағымның куәсі» атты жиында мектеп оқушылары өнерлерін ортаға салды. Олар елбасы сыныптастарына көкейлеріндегі сауалдарын қойып, тиісті жауаптарын алды. Алла бақ берді, Алла жолын ашып берді. Біздің мына бірге оқыған жолдастарың мақтанышы, біздің ғана мақтанышымыз, ел мақтанышы, ел көркі. Мен ойлаймын, адамның миымен бірге қарата түрі де дұрыс болу керек. Алла тағала соның түрінде дұрыстық берген, көрмейсің бе? Кәдімгі қараса, көзі жайнап тұрған адам, мен тура екеуміз жастымыз, арамыз екі ағай. Ол 6 июльде, мен 6 сентябрьде туған адамдармыз. Мен енді оған тек қана денсаулық тілеймін. Басқа ойлаған ойын бәрін жасады, солай ма? Ойлаған ойын бәрін жасады. Ол әркімнің қолынан келе бермейді. Оқу жүргенде кезімізде, енді Нұрсұлтан тәртіп жағынан да, оқу үлгірімі жағынан да үлгі болатын. Өте тамаша оқыды, тамаша тәртібі де өте тамаша болады. Елбасының жастық шағын оның сыныптастарынан артық ешкім білмейді. Тұлғаның бала кезден қалыптасатындығын ескерсек, мемлекет басшысының ғибратты ғұмыры өскелең ұрпаққа өнеге. Дана басшы, әлем мойындаған дара саясаткер, тәуелсіз Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің өмір жолы жастарды алға жетелейтін шамшырақ іспетті. Қуаныш Сейтқанов, Асылер Жұмадоллаев, Асыл Арна.